Түркияның Трабзон қаласы Чайкар ауданындағы Балкуду 2 су электр станциясының құрылыс бригадасы қар көшкінінің астында қалып қойды. Ал аудан әкімі Мұстафа Гүл табиғи апат салдарынан 5 адамның қар құрсауында қалып, сол маңдағы жолдың 10 шақырымы жабылғанын хабарлады. Бұл жағдай құтқару жұмыстарын айтарлықтай қиындатып отыр. Құтқарушылар қар тазалаумен арпалысып жатқанда 2 жұмысшының мәйіті табылды. Қалған үшеуі әлі іздестіріліп жатыр. Оған табиғи апат және төтенше жағдайлар басқармасынан бір топ құтқарушылар мен арнайы техникалар жұмылдырылған. Мамандар апатты аймақта қар көшкіні тағы да қайталануы мүмкін екендігін ескертіп отыр.